Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Халқымыздың кемеңгер ойшылы Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойын бүкіл қазақ елі болып тойлады. Мерейтойда ат жарыс пен қазақ күресінен спортшылар сайысып, ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Шаһарымызда вирустық гепатитке қарсы айлық шаралары жалғасуда. Кезекті түсіндірме семинары нөмірі 17-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде өткізілді. Халықаралық алтын үкі 2018 мергендер сайысына 12 елдің командасы қатысуда. Түрлі мемлекеттерден келген әскерилер Спасск оқу-жаттығу орталығында кубыққа таласады. Халқымыздың кемеңгер ойшылы Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойын бүкіл қазақ елі болып тойлады. Шарайысында мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова елбасының құттықтау хатын оқып, елімізге белгілі қайраткерлер Жыраудың мемлекет бірлігі үшін атқарған еңбегі мен тұлғалық қасиеттері жайында ой толғады. Мерейтойда ат жарыс пен қазақ күресінен спортшылар сайысып, ұлттық ойындар да ұйымдастырылды. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталды. Бұқар Жырау елдің бірлігін сақтап, елімізге қауіп төндірген қалмақтардан қорғануды және көршілермен дипломатиялық байланыс орнатуды көздеген. Сұлтандар мен батырларды да Абылай ханды да осы мақсатқа жұмылдырған. Жиын барысында мерейтойға арнайы шақырылған қонақтар мен қоғам және мемлекет қайраткерлері әулие Жыраудың сан қырын жиналған қауымға баяндап берді. Сондай-ақ Маңғыстау және Павлодар облыстарынан арнайы делегация келіп, той иелерін құттықтады. Қайраткер тұлғаның көреген шешімдерін мемлекеттік хатшы президенттің құттықтау хатын оқығанда да атап өтті. Жыраудың тарихи тұлғасы, өмірі мен шығармалары бүгінгі ұрпақ үшін қаншалықты қымбат та қастерлі болса, келешекте де солай болып қала беретіні сөзсіз. Мен мерейтой іс-шараларының барынша мазмұнда ғибаратты өтуін тілектеспін. Ұлы бабамыздың арманы болған бүгінгі тәуелсіз еліміз мәңгі жасай берсін. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Келген қонақтарды күтіп алуға 100-ден астам киіз үй тігілді. Онда өнерпаздар дәстүрлі әндер мен көпшіліктің көңілін көтерді. Сонымен қатар Алтынай Жорабаева, Роза Арымбаева сияқты елімізге белгілі өнерпаздармен қатар Тәжікстанның фольклорлық ансамблінде салтанат шарада өнер көрсетті. Шара барысында Бұқар бабамызға арналған сурет көрмесі, қолөнершілердің бұйымдары, қару-жарақ музейі көпшілікке көрсетілді. Сахналанған қойылым қойылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов та осынау тойдың халыққа берері көп екенін айтып берді. Біз осындай іс-шаралар арқылы біріншіден жастарды отаншылдық рухқа тәрбиелейміз. Отанымызда болашақта жаңа қаһармандар, жаңа тұлғалар қажет. Азат ойлы жаңа ұрпақ қажет. Мұндай дарынды жастарымыз біздің ортамызда бар, және де қаулап олар өсіп келеді. Таяуда ғана мен жас осы облыстың қаламгерлерімен кездестім. Сонда осыған көз жеткіздім. Олардың жүрегінде жалын, бойларында дарын, көздерінде от бар. Олар үшін менің байқағаным ең бірінші кезекте елдің және ұлттың мүддесі. Демек, Бұқар Жыраудың ізі үзілген жоқ, ол үзілмейді де. Бүгін елбасымыздың бастамасы мен тәуелсіз Қазақстан халқы алдына үлкен мақсат қойып келе жатыр. Ол туралы жаңа Гүлшара Наушайына да айтты. Ол мәңгілік ел. Бұл бабаларымыздың ұлы арманы мен ұлы аманаты. Осы ұлы армандар орындалар жолында біздің ұлтымызды, халқымызды ұлы жеңістер әлелді күтіп тұр деп мен ойлаймын. Тойларыңыз құтты болсын. Сондай-ақ ат жарыста топ бәйге және аламан бәйге ұйымдастырылды. Топ бәйгеде алматылық Мирхат Бұлғыныптың аты бірінші келіп, Астанадан 12 миллиондық пәтерді иеленді. Ал аламан бәйгеде қарағандылық Нұрлыбек Мұхамедияровтың аты топ жарып, Land Cruiser Prado көлігі берілді. Сондай-ақ қазақ күресінде 90 келі салмақтағы бас жүлдені Toyota Camry автокөлігін Ерқанат Молдағұлов жеңіп алды. Ал 60 келі салмақта бас жүлде автокөлік төрешілердің шешімімен Абылай Шаратовқа бұйырды. Сонымен қатар көкпар, асық ату сияқты түрлі ұлттық ойындарға да бәйге берілді. Ал көкбөрік Керней қоғамдық қоры да киіз үй тігіп, Бұқар Жырау бабамыздың мерейтойы өткізілген Керней ауылының мектебіне балалардың ой өрісін дамытатын коворкинг орталығын ашуға 1 миллион теңгенің сертификатын тапсырды. Бұқар Жырау бабамыз
қазақтың көмекей әулиесі бабамыздың 150 жылдығы тойланып жатыр. Міне осы алаңда үлкен той өтуде, сол осы тойдың аясында мына осы той Керней жерінде, Керней селолық округі жерінде тойлануда. Сондықтан бүгін Көкбөрі Керней баба қорынан біздің жас ұрпаққа, өскелең ұрпаққа біздің Керней мектебінің коворкинг центр сыныбын ашу үшін 1 миллион теңге қаржылай көмек көрсетілді. Бұқар Жырау Абылай ханның кеңесшісі болып, саяси мемлекеттік мәселелерді шешуге атсалысқан. Шиеленіскен даулы мәселелерді қиыннан қиыстырып, әділ шешім шығарған билігіне хан мен халықтың арасында алтын көпір болғанына тарихи деректер куә. Жырау тақпақтап көмекей бүлкілдеп сөйлейтіндіктен және болашақты болжап халық қатты құрметтегендіктен көмекей әулие атанған. Әулие Жыраудың болжамдары қазіргі күнде де дәл келгеніне таң қалмасқа болмайды. Мерейтой аясында Бұқар бабаның ұрпақтары Өтебай батыр ауылы атынан кигіз үй тігіп, думанды дүбірге атсалысты. Ұрпақтардың айтуынша Бұқар бабаның өсиетімен жерімізден кие кетпесін деп сүйегі туған жеріне жерленген. Менің ертең өлгеннен кейін өсиетімді айтады, менің сүйегімді осы сарыарқаның топырағына қойыңдар. Бүкіл елдің киесі, елдің ырысы барлығын егер де мен Түркістанға апаратын болсаңдар, онда мына жақта қалмайды. Сондықтан мен осы сарыарқаның топырағында қалайын, содан кейін барып жаңағы сарыарқаның осы жері қазақтың жиделі байсыны болсын деп солай деген жаңағы артына сөз қалдырдым. Жыл басынан бері Бұқар Жырауға арналған сурет көрмесі, жастар форумы, жыршылар байқауы, фестивалі, ғылыми конференция өткізілді. Оған қоса бейне фильм түсірілді. Мерейтойдың қорытындысы атқарылған жұмыстар бойынша жыл соңында ғылыми конференция ұйымдастырылмақ. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Таслан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында бұзақылар қымбат мүсіндерді бүлдірді. Шаһардың көркін бұзған кәмелеттік жасқа толмаған қос күдікті анықталды. Азаматтардың ерсі қылығын куәгерлер бейне жазбаға түсіріп әлеуметтік желіде таратқан. Ұлттық киімдегі жансыз мүсінді аяқпен бірнеше рет тепкен бұзақы ақыры ескерткіштің қолын сындырып тынды. Сондай-ақ видеода пышақ ұстап тұрған екінші күдікті де көрінеді. Қаланың көркін келтіріп тұрған мүсін бюджеттен арнайы ақша бөлініп Теміртау қаласының гүлзарында орнатылған. Тәртіп сақшылары екі бірдей бұзақыны анықтағанымен оларды жазаға тарта алмайтындарын айтады. Өйткені екі күдіктінде жасы 18-ге жетпеген екен. Ал әзірге біреудің мүлкін қасақана бұзу бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. 16 августа оқиға тамыздың 16-сы күні болған. Тексеріс барысында Теміртау қаласының кәмелеттік жасқа толмаған екі тұрғыны анықталды. Келтірілген шығынның көлемі көп, нақты саны анықталып жатыр. Құрбан айт тамыздың 21-і сағат 6 жарымда оқылады. Айт намазы оқылғаннан кейін ғана құрбандық шалынуы тиіс. Сондай-ақ айт намазынан соң мешіттерде түрлі шаралар атқарылады. Облыстық орталық мешітте өткен брифингте осы мәселелерді мешіт имамдары айтып берді. Мешіт қызметкерлерінің пікірінше құрбан айт 3 күнге созылады. Айт намазынан кейін мешіт ауласында арқан тарту, қазақ күресі, қой көтеру сияқты спорт ойындары мен жәрмеңке ұйымдастырылады. Оған қоса балаларға арналған бағдарлама өткізіліп, және мешіт алаңында аттракциондар орнатылады. Биыл қалалық мешітте имамдар мұрындық болып, 25 мың теңгеге 200 қой әкеліп сатылады. Бәлкім бұл сауап алатын күн. Біздерде барынша ықпал жасап, бір тұрақтылық нарыққа халықтың қолжетімдік жағынан да үлес қосу мақсатында жігіттерді ұйымдастырып, әрине біз мешітте тек қана ұйымдастырушы ғана қызмет атқарамыз. Оны алып келетін де өз бауыр жігіттер, оны сататын да өзінің мамандары бар. Біз тек қана сол үйітқі болып, сол 25 теңгеден асырмастан халыққа қолжетімді қылу мақсатында ғана осындай бір шараға үлесімізді қосып жатырмыз. Негізінен құрбандық шалу Аллаға жақындау деген мағына береді. Сондықтан бұл күндері адамдарды ренжітуге және мереке болғандықтан ораза ұстауға болмайды. Сондай-ақ соятын мал жақсы, құлағы кесілген немесе басқа да кемшіліктері болмауы тиіс. Сойылған малды үшке бөліп, өзінің отбасына, көрші-қолаң, туған туысқа және әлеуметтік төмен халдегі жандарға беруге болады. Ал 23-24 күндері құрбанға шалынған малдардың еті жағдай төмен отбасылар мен қарттар балалар үйіне таратылады. 23 күні, 24 күндері Алла қаласа мынау отбасылардың барлығы бізде тізімде қолымызда бар. Сол отбасыларға үлестіреміз деп жатырмыз. Арнайы басқа мынау жетімдер үйінен, сосын
қарттар үйінен біздерге арнайы хаттар келді. Сол хатқа байланысты біз қайырымдылық шараларын арнайы өткіземіз деп жатырмыз. Қалада құрбан шалуға арналған 4 орын белгіленген. Олар Резников көшесі 18, Сәтбаев көшесі 204-2, Тұлпар Әмбебап көтерме бөлшек сауда базары және Бала Қажы мешітінің жанындағы Авангард пен Карл Маркс көшесінің қиылысында мал соятын орындар орналасқан. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шаһарымызда вирусты гепатитке қарсы айлық шаралар жалғасуда. Кезекті түсіндірме семинары нөмірі 17-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде өткізілді. ТВ-КЗ-4 жауапкершілік шектеулі серіктестігі ұйымдастырған іс-шараның басты мақсаты тұрғындар арасында ауруды жұқтыру мен тарату жолдары жайында ескертіп, салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Гепатит вирусты инфекция негізінен бауырдың қабынуынан туындайды. Вирусты гепатиттің А, В, С, Д және Е типтегі 5 түрі бар. В және С типтері созылмалы аурудың дамуына әкеледі және ең көп таралатын гепатит түрі болып саналады. Бұл вирусты тасымалдаушылар аңдаусыз өзгелерге жұқтыруы мүмкін. Сол себепті ақ халаттылар барлық адамдарға жеке бас гигиенасын сақтауға кеңес береді. Ауруды жұқтырмас үшін ең бірінші бұл салауатты өмір салтын сақтау, сонымен қатар жеке бас құралдарын қолдану, көбінесе жеке бас құралдарына жұғып жатады. Сонымен қатар мүше қапсыз жыныстық қатынасқа түспеу. Нөмір 17-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде өткен жиынға аталған мекеменің жеке құрамы толық қатысты. Атап өту керек, бұл семинарды ТВ-КЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұйымдастырды. Бұл семинар вирустық гепатитке қарсы айлықтың аясында өткізіліп отыр. Мұндай түсіндірме жұмыстарын біз жиі өткізіп тұрамыз. Барлық адамдарға салауатты өмір салтын сақтап, бұл дерттен аулақ болыңыздар деп кеңес берем. Мұндай алдын алу шаралары ауруды азайтатынына дәрігерлер сенімді. Сондай ақ гепатит А вирусы қолдың лас болуымен қатар қайнамаған су ішуден де пайда болады. Сондықтан жеміс жидектің өзін жуып жеген жөн дейді ақ халатты абзал жандар. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық алтын үкі 2018 мергендер сайысына 12 елдің командасы қатысуда. Түрлі мемлекеттен келген әскерлер Спасск оқу-жаттығу орталығында кубок үшін таласады. Мұнда тек құралайды көзге ататын мергендер жиналған. Әскери шараның ашылуына қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев пен облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысты. Алтын үкі мергендер сайысы 10 жылда алғаш рет ауқымды деңгейде ұйымдастырылды. Жарысқа Беларусь, Бельгия, Үндістан, Англия сияқты 12 елден 26 команда қатыспақ. Тамыздың 20-25 күндері өтетін сайыста қашықтықтан, жылдамдықтан, ойлы қырлы жерлерде түрлі нысаналарды ату көзделген. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевтың айтуынша, әскерилер кәсіби түрде тәжірибе алмасып, түрлі мемлекеттердің арасында достық қарым-қатынас орнайды. Құрметті қонақтар мен жарысқа қатысушылар, сіздерге алғысымды білдіріп, амандық, сәттілік тілеймін. Алтын үкі 2018 арнайы мақсаттағы мергендер жұптарының халықаралық жарысын ашық деп жариялаймын. Әскерилер сайысының ашылуында облыс әкімі Ерлан Қошанов мергендерге сәттілік тіледі. Бұл үлкен мектеп. Осында сіздер тәжірибе алмасып, жаңа достар тауып, өздеріңіз үшін талай жаңа жаңалықтар ашасыздар. Сіздер әскери бөлімдердің элитасы болып саналасыздар. Отандарыңыздың тыныштығы мен бүтіндігі көп жағдайда сіздерге байланысты. Сол себепті Қарағандыда өткен күндеріңіз сәтті әрі мазмұнды өтсін деп тілеймін. Ол үшін біз де барлық жағдайды жасайтын боламыз. Алтын үкінің ашылуы құтты болсын.
Дәстүрлі сайыс ерекше салтанатпен ашылды. Онда арнайы жасақтың дайындық жаттығулары көрсетілді. Шетелдіктер ұлттық үлгідегі әншілер мен бишілердің өнеріне риза болды. Қазақстандық әскерилер жарысқа үш апта бойы дайындалған. Өткен жылы біздің мергендер бұл сайыстан бірінші орын алған. Енді осы жолда алдыңғы қатардан көрінуге тырысуда. Осындай салтанатты ашылудан кейін жеңуге тиістіміз. Туды көтерген соң жеңілуге болмайды. Бес күндік сайыста жауынгерлер психологиялық, физикалық күш-жігерлерін сынап, күрделі тапсырмаларды орындауға тура келеді. Атап айтқанда қазақстандықтар өз қаруымен қатысады. Бұл сайыс сондықтан да әр елдің қаруларының өзіндік ерекшелігін де анықтайды. Дәлдік пен жылдамдық кәсіби мергендер жұбын бағалаудағы ең басты талап дейді қазақстандық атқыштар қауымдастығының басшысы бас төреші Нариман Әкімниязов. Профессионализм снайперских пар в данных соревнованиях оценивается по нескольким параметрам, но прежде мергендер жобының кәсібилігін анықтауда бірнеше ерекшеліктер бар. Онда ең бірінші дәлдік есептеледі. Сондай ақ сайыскерлердің түрлі жаттығулардағы бір-біріне артықшылықтары жаппай командалық есепке кіреді. Оған қоса уақытта ескеріледі. Жарысқа қатысушылар винтовка, пистолет, граната, пышақ, компас, жаяу әскер күрегі, дәрігерлік қобдиша және басқа да қару-жарақпен қамтылмақ. Бағдарлама бойынша 13 жаттығуды белгіленген мерзімде аяқтау қажет. Ең мықты командалардан Беларусь пен Қытайларды айтуға болады. Әрине, еліміздің мергендері де жеңістен үмітті. Бұл жолы Біріккен Араб елдері, Оңтүстік Корея, Түркия елдері де бұл жарысқа қатыспақ. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахтер стадионында футбол ойыны кезінде радиациялық улы зат табылды. Алаңнан тез арада жанкүйерлер мен спортшылар шығарылды. Қарағанды ұлттық алаң қолбасшылығының республикалық әскери жаттығу өткізілуде. Онда еліміздегі барлық өңірлік әскери қолбасшылығының офицерлері мен келісімшарт бойынша қызмет атқаратын әскери сарбаздар жиналған. Шара аясында радиациялық қарудың зардаптан жою жағдайындағы арнайы тактикалық оқу-жаттығу ұйымдастырылды. Сондай-ақ үміткерлер түрлі кедергілерді бағындырып, нағыз апатты жағдайдан ұтқыр жол тапқандар ғана үздік атанды. Шахтер футбол клубы алаңында «Спартак» пен «Динамо» командаларын арасында қызу ойын жүргізілуде. Бірнеше минут өткеннен кейін радиациялық улы заттың бары туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына бірден ұлттық ұланның радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау әскерилері келіп жетті. Тез арада алаңнан футбол командалары, көрермендер мен стадион қызметкерлері сыртқа шығарылды. Әр қызметкер дозиметрлік аспап арқылы тексерістен өтті. Осының бәрі радиациялық қарудың зардаптарын жою жағдайындағы арнайы тактикалық оқу-жаттығуы. Онда еліміздегі барлық өңірлік әскери қолбасшылығынан 100-ден астам офицерлер мен келісімшарт бойынша қызмет атқаратын әскерилер жиналған. Жоспары бойынша ойын көпшілік шоғырланған жерде дәл қазіргі таңда футбол матчы кезінде радиациялық зиянды зат табылып және жегі сол ол ұлттық ұланның жасағымен табылған радиация, сол радиацияның табылған жердегі айналасындағы азаматтарды санитарлық өңдеу, бірінші дозиметрлік бақылау өткізу. Ұлттық ұлан қолбасшылығының заманауи химиялық, биологиялық, радиациялық қарулардан болатын апаттардың зардаптарын жою жаттығуы 6-шы жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Мұнда оқу және практикалық шаралар өткізіледі. Бұдан бөлек оқу жаттығу барысында бір жылдың құжаттары мен оқу әдістемелерінің құрылымдары түсіндіріледі. Сондай-ақ басшылық қызметтің дайындығы көрсетіліп, жаппай жаттығулар жасалынады. Ұйымдастырушылар радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау бөлімшелерінің жұмысын жандандыру кездейсоқ еместігін айтады. Шараның мақсаты ұлттық ұлан әскерилерінің дайындығын көрсету, заманауи техникаларды қолдану. Өздеріңіз білесіздер, Сирияда, Иракта химиялық қарудың қолдану фактісі бар және лаңкестік актіге итермелейтін теріс процестер жүріп жатады. Қазақстан аумағына кіріп кетулері де әбден мүмкін, сол себепті де біз әрдайым дайын болуымыз керек. Ұлттық ұланның радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау әскерилері осындай оқу жаттығу шараларын өту арқылы өз күштерін жетілдіре алады.
Қарағандыда жылына бір мәрте осындай кең көлемде оқу-жаттығу өткізіліп тұрады. Басты мақсат жеке құрамның біліктілігін арттырып, дайындық жұмыстарын пысықтау болып табылады. Ұйымдастырушылар, құтқарушылар тапсырманы сәтті орында оқу-жаттығу нәтижелі өткендігін айтады. Полигондық жұмыстардың қорытындысы шығарылғанда үздіктер ұлттық ұланы жоғары қолбасшылығының жарлығымен, дипломмен және грамоталармен марапатталады. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.